2022 жылдың қорытындысы бойынша облыстың әлеметтік экономикалық дамуының негізгі бағыттарының бәрінде оң динамика байқалады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында Абай облысының әкімі Нұрлан Нұранхаев мәлімдеді. Құрметті баспасөз мәслихатына қатысушылар, қадірлі журналистер, өздеріңіз жақсы білесіздер, осыдан бір жыл бұрын мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Абай облысын құру туралы жарлығы шықты. Біздің өңір енді ғана құрылып жатса да, президенттің үкімет пен парламент депутаттарының әрдайым қолдауын сезініп келеді. Жылдар бойы жиналып, қордалып қалған мәселелерді бір сәтте шешіп тастау мүмкін емес екенін сіздер жақсы түсінесіздер. Проблемаларымыз аз емес, соларды біртіндеп шешу үшін жоспарлы жұмыстарды қолға алдық, атқарылып жатқан жұмыстар мен алдағы жоспарларымыз туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі бағыттарының бәрінде оң динамика байқалады. Өңірдің қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 104.9% құрады. Ең үлкен өсім ретінде жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің санында ол 124%, өнеркәсіп өнімі 109.7%, құрылыс 108.8%, өңдеу өнеркәсібінде 106%. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 8.2% өсіп 420 миллиард теңгені құрады. Ауыл шаруашылығы өнімін шығару 473 миллиард теңгеге жетті. Бұл өсім мал шаруашылығындағы өндіріс көлемін 4.1% ұлғайту есебінен қамтамасыз етілді. 340 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Өсім арқылы 3352 отбасы тұрғын үймен қамтылды. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспары бекітілді. Кешенді жоспар инвестиция көлемі 1,9 триллион теңге болатын. 102 іс-шарадан тұрады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 11 мектептің құрылысы жүргізілді. 2022 жылдың Абай облысында 1700 орындық 4 мектеп салынды. Жеке инвесторлар есебінен Семей қаласында 650 оқушыға арналған 1 мектеп ашылды. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 2023-2025 жылдары 5700 орындық 11 мектептің құрылысы жоспарланған, биыл 5 мектеп салынбақ. Осы жыл облыс орталығында 1200 орындықтық мектептің құрылысы басталды, деді Абай облыс басшысы. 2025 жылға дейін білім беру инфрақұрылымын қолдау қорының қаражаты есебінен 6 шағын жинақталған мектеп жұмыс істеп тұрған мектептерде 6 қосымша құрылыс салынды. Еркен Зайтқожа, Сұңқат Толымхан, Арлайын Сағов, ТВ6 телеарнасы.